Аймақ ақпараттарына ойысақ, қаладағы қоғамдық көліктер 50 жаңа автобуспен толықты. Бүгін аймақ басшысы автобустардың кілтін салтанатты түрде табыстап, ел игілігіне пайдалануға берді. Халық санының өсуі қоғамдық көлікке деген сұранысты арттырып келеді. Өткен жылы облыс орталығына 150 автобус жеткізілсе, биыл да осынша автобус әкелу жоспарда. Бүгін соның алғашқы легіндегі 50 автобус пайдалануға беріліп, жолаушылар тасымалына кірісті. Аймақ басшысы қала жұртшылығының қуанышына ортақтасып, жүргізушілерге жаңа көліктердің кілтін табыстады. Биылғы жылда тағы да 150 автобус алуға 1 миллиард 600 миллион теңге қаражат бөлдік. Осы арқылы қазір мына 50 автобус келіп, ертеңнен бастап халыққа қызмет көрсететін болады. Қалған 100 автобусы тағы да осы жақын арада келіп, жылдың соңына дейін толығымен халыққа ел игілігіне қызмет көрсететін болады. Бұл автобустар өте ыңғайлы, ішінде салқындатқышы да, басқасы да, бейне бақылауы да, мүмкіндігі шектеулі азаматтарға да қолайлы жағдай жасалған, барлық жағдайлар қарастырылған соңғы үлгідегі біздің отандық жаңа қоғамдық көліктер бұл. Ел игілігіне осы қызмет жасайтын болады. Жаңа автобустар жолаушылар тасымалдау қызметінің техникалық сапалық деңгейін халықаралық және ұлттық стандарттарға сәйкестендіру үшін жан-жақты тексеруден өткізілген. Арнайы сұраныс арқылы жергілікті жердің климаттық жағдайына да бейімделіп дайындалған дейді мамандар. Автобустар екі бағыттағы көліктер қатарын толықтырып, тағы екі бағытқа қатынайтын қоғамдық көліктерді жаңартады. Қызылорда қаласы бойынша барлығы 34 бағыттың қазіргі таңда 19 бағытын Қызылорда автобус паркі қызмет көрсетіп отыр. Келген 50 автобуспен қалашылық бағытын тағы да 4 жаңа бағытын ашатын боламыз. Өзіміздің мынау 13-ші бағыт, 16-шы бағыт, 23-ші, 27-ші бағыттардың барлығын ашатын боламыз. Мынау келген жаңа автобустардың сыйымдылығы алдыңғы келген автобустардан үлкендеу, 2 метрге дейін ұзындау автобустар, заманауи барлықтарының ішінде салқындатқыш кондиционерлер орнатылған, электронды құрылғылардың барлығы заманауи түрде барлығы орнатылған. Жыл аяғына дейін 100 автобус әкелінеді деп күтілуде. Бұл тағы да бірнеше бағыттағы қоғамдық көліктерді жаңартуға мүмкіндік береді. Асқар Тәжиев, Рамазан Жүсіпбек, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.